Абай атамыз айтпақшы, бірінші қара сөзін жазғанда айтты ғой, өз сөзім өзімде, керек деушілер өздері қарап оқып алар деген. Қазақилық деген кезде ойларыңа не келеді, оны қалай түсіндірер едіңдер? Олармен орысша сөйлеу керек. Сөйлейтінбіз біз. Өйткені олар қазақша түсінбейтін. Біздің мысалы мектептерде орыс тілін қалай үйретті, солай ағылшын тілін үйретсе вообще күшті болушы еді. Өзінің ана тілін білмейтін адам, өзінің ана тілінде сөйлемейтін адам, ол толық мәдениетті адам емес дейді. Бірақ туындайтын бір сұрақ бар. Сонда біз қай тілде сөйлейміз? Жапон ұлты соншалықты дана, олар сол өзінің тілін, сөздік қорын сақтап қалу үшін сол кәсіппен экономикалық тұрғыдан тиімсіз болса да әлі күнге дейін сонымен әлі күнге айналысып отыр белгілі бір деңгейде. 8.000 ұлт бар екен, сол 8.000 ұлттың тек 600-інде ғана өзіне тән ою өрнектері бар. Соның ішінде қазақтар бар. Мысалы біздің қазақтың өзімізге тән өзіміздің ою өрнектеріміз бар. Қайтыс болған адам қайтып келмес үшін қайтадан аяғына кісен салып қойған болатын. Айдос, сен не айтасың? Барлықтарыңызға қайырлы күн. Бұл біздің жаңа бастама, подкаст жазу, тыңдаушыларға жол ашық. Жалпы қарап отырсаңыздар, біз барлығымыз жастармыз, және де 20-дан асқан жастармыз. Қарап отырсақ, 20 жасында сен не істеп үлгердің деген сұрақтар туындайды екен. Қарап отырсақ, Мұхтар Әуезов еңлік кебек пьесасын жазып үлгерген екен 20 жаста болған кезде. Соны сахнаға шығарып үлгерді. Ыбырай Алтынсарин болса өз еркімен Торғайдағы мектепке оқытушы болып атанған. Міржақып Дулатов 20 жасында Қарқаралы жерінің қоғамдық саяси өміріне белсенді араласып, орыс патшасына жазылған ұлттық петицияны жазуға атсалысқан дейді. Содан кейін Шоқан Уәлиханов дәл осы жаста болған кезде Тоқтамыс ханның жарлығы атты ғылыми жұмысын жазып үлгерген дейді. Ал біз қазіргі таңда немен айналысып отырмыз? Біздің қандай мақсатымыз бар? Бүгінгі талқылайтын сұрағымыз қандай, жігіттер? Біз енді олар айтқандай керемет жетістік деп айта алмаймыз. Өйткені бірақ та қоғамда әрқайсымыздың өзіміздің орнымыз бар деп ойлаймыз, және соған сенеміз. Біз осы бағытта айтады ғой, адам бір білім алғаннан кейін оны міндетті түрде біреумен бөлісу керек. Сол себепте біз дәл қазір осы өзіміздің білген білімімізбен өзге де бізден кейін келе жатқан болмаса біздің қатарлас замандас жастармен бөліссек, оқығанымыз бар. Өйткені 25 жыл, почти 25 жыл деген өзі бір ширек ғасыр ғой, ол да бай қарап отырсаң. Сол үшін де бүгін біз сол жастарға өзіміздің білгенімізді айту мақсатында және де ақыл беру, болмаса өзіміздің өмірлік көрген тәжірибемізбен бөлісу. Жалпы айтқан кезде жастардың көзқарасын білдіру үшін жиналып отырдық деп ойлаймын. Өте дұрыс. Жаңа Зарина айтып кеткен тұлғалардың барлығы өте қазақтың тарихында өте ірі тұлғалардың бірі. Өз қалдырған, өздерін үлкен жетістік еткен, және осындай жас кезінде біз енді уже жаңа айтқандай 25-ке жақындадық, 23-те, 24-те. Онда жетістік еткен жоқпыз, бірақ қазіргі енді университет бітірдік. Одан сайын қосымша қазір өзіміздің әртүрлі жұмыс жасаған бағыттарымыз бар. Сол бағытта жетістікке жете беру керек. Бірақ қазіргі заманда енді былай қарасақ, көптеген адамдар жетістікке ерте жетеді, кейбіреуі кеш жетеді. 20 жастағы миллионерлер де өте көп, 60 жастағы миллионер өте көп. То есть көптеген мысалы қазіргі ұлы тұлғалардың біразы 20 жасында уже көптеген жетістіктерге жетті. Кейбіреулері тек 60-та ғана бастап, мысалы 65-те жетуі мүмкін. Яғни әр жағдайдың әрінен өз уақыты бар. Ең бастысы еңбек етіп алға қарай жылжу керек деп ойлаймын. Ол мысалы мен де айтқым келеді, Айдоспен толық келісемін. Өйткені әркімнің басына жазған тағдыры бар. Мысалға Зарина, сен жерлесің, Абай атамыздың өз кезінде 50 жастан асқаннан кейін барып, қара сөздерін болсын, жаңағы көп жерде айтады ғой, Абай атамыздың өзі 50 жастан асқаннан кейін осы шығармашылықпен былайша айтқан кезде ағартумен айналыса бастады деп, оған дейін ол өмір көрді. Біз де әлі өмір көреміз, өзіміздің түйгеніміз бар. Қазір мысалы мүмкін қазіргі айтайын деп отырған мәселе, мысалы біздің айтайын деп отырған қозғайтын тақырып, ол біздің ойымыз қазір дұрыс шығар мысалы өзімізге. Бірақ өсе келе кейіннен бұл дұрыс болмауы да мүмкін, болмаса жаңа тәжірибе көруіміз де мүмкін. Расымен де біз осы YouTube каналды ашып, осы сәттерді сіздер тыңдап қарап отырғандарыңыздың бірнеше мақсатымыз бар. Бірінші мақсат ол біз өзіміз сияқты жастарды бірлесе отырып, ойымызды ортаға салып, бөлісу, талқылау және де жаңа қазақи ортаны қалыптастыру болып табылады. Қарап отырсақ, интернетте контенттің барлығы орыс тілде жүргізіледі. Біріншіден, екіншіден, қазақ тілді жаңғырту, қазақилыққа жол ашу, осындай жастарды біріктіру мақсатында біз осының барлығын ұйымдастырып істеп отырмыз.
Және де бағанағы жасты мен әдейілеп айтқан себебім, өзімізде жастардың бір бөлшегіміз, және де біздің басты ниетіміз қазіргі таңда бұл қоғамды мейлінше өз үлесімізді қоса отырып, оның дамуына, жылжуына, ағартуына үлес қосу болып табылады. Сондықтан осы мақсатымызды ары қарай ала отырып, болашақта қызықты бір сәттерді тудыратын шығармыз деген айтамын көптеп. Және де тағы бір мақсат, бұл подкаст тек өзіміздің сондай бір ізденісімізді, өзіміздің қызығушылығымызды қанағаттандыру мақсатында, яғни естелік ретінде мейлі біреу көрер, болмаса Мұқағали айтқандай шаң басқан архивтерден табыламыз дей ма, өзіміздің архивімізде жатады деп ойлаймын. Абай атамыз айтпақшы, бірінші қара сөзін жазғанда айтты ғой, өз сөзім өзімде, керек деушілер өздері қарап оқып алар деген сияқты. Осы подкасттың ең алғашқы тыңдармандары ол біздің немерелеріміз, болмаса балаларымыз. Мен, кстати, есіме түсті, 20 жасында жетістігім. Дуэт бақты бірінші рет PlayStation'да жеңдім мен. 3 жыл бойы ұтыла берген. Жаман емес. Жалпы бізде жастар көзі ашық, көкірегі ояу жастар болғандықтан, және де ғылыми жұмыстары бар, айтып та айтпай жатқан үлкен іс-әрекеттері бар, сондықтан тыңдауға тұрарлық жандар деп ойлаймыз. Жалпы осы подкасттың басты сұрағы қазіргі таңда өзекті болып табылады қоғамда, бұл қазақилық. Жалпы жігіттер, қалай ойлайсыңдар, қазақилық деген кезде ойларыңа не келеді, оны қалай түсіндірер едіңдер? Қазақилық деген, менің ойымша, былайша айтқан кезде, мен осы қазақ деген нәрсені түсінгім келді. Мысалы, өйткені ойлайсың ғой жаңағы, не ол қазақ деген нәрсе? Ең алғаш өмірде алғаш қалай көрдің? Мысалы, одан нақты бір ұлт ретінде болмаса, бір қандай да бір салмақты бір мән табудың қажеті жоқ, мысалы менің ойымша. Мысалы, біз кезінде, мен өзім балалық шағымда біз ауылда өстік. Мысалға, қазақтың киізінің үстінде аунап, киіздің үстінде атқа мініп, ауылдың шаңын жұтып, мысалға анаңның жасаған мысалы тамақтарын дайындаған тамақтарын жеп, мысалға қаймағы бар, қаспағы бар, сосын барып аталарының айтқан сөздері бар, мысалы басына түсінбейсің, енді кейіннен келе өмір көргеннен кейін сол сөздерді еске алып, мысалы соның барлығын менталитетін жинап алып келіп қарасаң, сені қандай да бір адам ретінде қалыптастырады. Мысалға сенің ой көзқарасың, сенің бір мәдениетің қалыптасады, сол сенің айналаңда осы уақытқа дейін болған оқиғалардың барлығы жинап алып келіп, соны қарасам, ешқандай сол біздің ата-анамыздың берген тәрбиесінде ешқандай өзге ұлттың несі жоқ, жаңағы жұрнағы қоспасы жоқ. Яғни бұл таза қазақылыққа алып келеді алған кезде. Егер де әрине ол әркім әр жерде өзінің ортасына байланысты болуы мүмкін. Мысалы, біз оңтүстікте өскеннен кейін біз жақта ондай ешқандай мәселе болған жоқ, өзге ұлттардың жаңағы көптігімен, болмаса олардың мәдениетін сіңірумен деген секілді. Менің ойымша қазақилық деген ол ең бірінші ол ұлт деп айтамыз қазақ деген, бірақ та қазақилық ол менің ойымша балаға ең бірінші тәрбиемен беріледі. Ең бірінші тәрбиемен беріледі. Ол ешқандай патриотизм деп сіңіруге болмаса, заңмен болмаса, тек қазақ тілінде сөйлеу керек деген нәрсе оған балаға әсер етпейді деп ойлаймын. Өйткені қазақ тілде мысалы алаш қайраткерлерінің айтқан сөздері бар ғой. Ұлтқа қызмет ету ол білімнен емес, тәрбиеден деп. Яғни сен қанша жерден білімді бол, қанша жерден Оксфордты бітіріп кел, болмаса Гарвардты бітіріп кел, бірақ сен өзің іште қаламасаң, тәрбиең қаламаса, сен ұлтқа қызмет етемін деп. Онда ол білмеймін, ұлтқа қызмет ету екіталай ондай адамзат. Сол үшін мен ойлаймын, тек тәрбиеге байланысты ең бірінші басталатын нәрсе. Мысалы, әр елде, әр ұлтқа өзінің тән ерекшеліктері болады ғой. Қазақилық деген сол қазақ ұлтына деген ерекшелігі деп ойлаймын. Яғни мысалы, бір жағынан кез келген ұлт сол өзінің ұлтына сәйкес сай болу үшін ол сол ұлттың тілінде сөйлеу керек. Мысалы, қазақ боламын десем, қазақша сөйлеу керек. Ол басқа тілдерді, өзге тілдің бәрін өз тілін құрметтеу деген сияқты, кез келген барлық сөзде тек қазақша ғана емес, қазақ тілін білу керек, құрметтеу керек, мүмкін болатын болса, мүмкін кездердің барлығында қазақша сөйлеуге тырысу керек. Бірақ мысалы бізде енді қазір жастар арасында көбінесе енді барлық ақпараттардың барлығы орысша, ағылшынша, тағы басқа, и ол ақпаратты қазақшаға аударып, қайтадан оны аударма жасап, өз ойымен жеткізу кішкене қиыншылық тудырады. Сондықтан да көбінесе кез келген нәрсені да жай сөйлескен кезде адамдар өздері, жастар көбінесе мені қоса алған кезде орысша көп сөйлейді. Бұл енді біраз фактор әсер етеді, жаңағы тәрбие деген сияқты. Бізде мысалы ауылда это 70% қазақтар болды, қалған 30% орыс тілінде сөйлейтіндер болды. Ол белорустар, украиндар барлығы орысша сөйлейді, и олармен орысша сөйлеу керек. Сөйлейтінбіз біз, өйткені олар қазақша түсінбейтін. Мен сонда таңғалатынмын мектепте.
бізде орыс тілі болады, қазақ тілді сабағы бар. Біздің қазақтардың барлығы и қазақша да и орысша да жетік сөйлейді. Орыстар тек орысша сөйлейді, қазақша не то что сөйлей алмай, даже түсінбейді біз айтқанымызды, қарапайым сөздерді. Потом енді тапсырдық қой ұбт барлығымыз университет омбыт бітірген кезде біздің орыс тіліндегі сұрақтар, орыстардың орыс тілді сұрақтары ғой, содан да қиын. Мен қарасам, мен түсінбедім неге қиын екен. Ал олардың қазақ тіліндегі сұрақтары жай әріпті орнына қойыңыз деген. солай өте танымал, мысалы еңбек етсін ерінбей тоятқан тілемде мақал тұрады, мысалы соны жалғастыр деген сияқты. И то соңғы несі там рифмаға сәйкес біреуін қоя салуға да болады. Сұрақтардың бәрі өте оңай болды. Оны даже 4-ші класс оқыған қазақша оқыған бала 25 балға тапсырады деп ойлаймын мен. Соны түсініксіз енді менде бұл жаңағы білім министрлігінің өзінің несі компетенциясы, олардың жалпы бағдарламасы білім беру, но оған ешқандай қарсылығым жоқ, бірақ бұл жағдайда біз ешқандай кемшілік жоқ. То, что басқа ұлттар мысалы жетік меңгермейді деген ешқандай не жоқ, мен претензия ештеңе жоқ. Бірақ біздің мысалы мектептерде орыс тілін қалай үйретті, солай ағылшын тілін үйретсе вообще күшті болушы еді. Өйткені ағылшын тілі қазір әлемдік дамыған тілдердің бірі, и сол орыс тілінде оқыса мысалы ағылшын тілін, онда біздің қазақтар мүмкіндіктері көп есе артады. То есть қазіргі кезде енді жаңа айтқан ақпараттардың көбісі орысша дедік, одан мың есе көп ақпарат бар, пайдалы ағылшынша. Бізге ол мысалы дұрыс жетпеуі мүмкін. Сондықтан да біз опять-таки мысалы ағылшыншаны орысша аударып, потом не істейміз. То есть біздің санамыз ағылшынша текст оқыған кезде міндетті түрде орысша аударады көбісінікі. Одан кейін сол орысшаны біз жүйелейміз, одан кейін мысалы қайтадан алгоритм ұзақ қой бұл процесс. Сонымен аса қазақилық керек болса, жаңағы салт дәстүрлер тағы басқа. Мысалы қазақтың енді барлық бет ою өрнектер бар, танымал бүкіл әлемге. Көптеген ұлттық ойындары бар, көшпенділердің мысалы және де мысалы соларға деген баулушылық, қызығушылық, олардың бәрін енді көптеген енді уақыт өте келе көптеген салт дәстүрлер өзгеріп жатыр, әртүрлі өзгеріске ұшырап, ұмытылып жатыр. Бірақ біз бұрыннан бері салт дәстүрмен мақтанатынбыз өзіміздің, оның барлығының терең өзінің мағыналары бар, сондықтан да соны құрметтеп өту сол қазақилыққа тән белгілердің бірі деп ойлаймын. Өте ауқымды. Неше түрлі тақырыптарды талқылауға болады. Жалпы сендермен толықтай келсем, себебі осының барлығын өзінде байқап та біліп те өмір сүріп те жатырмын. Жалпы өзімнің жеке көзқарасым бойынша қазақылық деген сондай бір кішіпейілділік, жылулық, үлкен құрметке бір ие болатын ерекше бір қасиеттердің бірі деп ойлаймын. Әрине ол қазақша сөйлеу керек міндетті түрде, бірақ кейбір адамдар бар бізде, әсіресе көп ұлтты мемлекет болғаннан кейін қазақ тілін білмесе де мысалы, бірақ бір қазақилықтың бір иісі шығып тұрады. Кішіпейілділігінен. Қазақилық менің түсінігімде бірінші кезекте үлкенге құрмет көрсету, алдын кесіп өтпеу, айтқанын бұлжытпай орындау, құрметтеу, сөзін жерге тастамау, кішіге де ізет көрсету, оған бауырмалдылық таныту. Сондай-ақ халқым деп жүріп ойлап, жаны ашып көмектесіп жүретін сондай қарапайым адамды айтуға болады. Қарапайым болғанымен де білімі терең, адамгершілігі мол адам болу керек деп ойлаймын. Және де сондай адамды көрген кезде жылулық бір көресің ғой, мәз боласың, сондай адамдар бар болғаны. Қазақилық сондай ерекше бір үлкен терең ұғымдағы білдіретін бір ғана сөз, бірақ оның астарында өте көп жақсы қасиеттер бар деседі. Енді қазақ тіліне келетін болсақ, бағанағы Айдос жақсы бір тақырып берді ары қарайға. Кейде танысып жатам неше түрлі оқымысты балалармен, расымен де бірнеше стипендия ұтып алған, көптеген тілдерді біледі деп, қытайша да біледі, французша да сөйлей алады, испанша да, бірақ қазақша ғана білмейді екен. Сонда мен кейде ойларым, қазақ тілі соншалықты күрделі тіл болғаны ма, сонда француздың тілін үйреніп алатын болса, білмедім енді осы нәрсені. Болмаса қазақ тілін үйреніп жетік меңгеретіндей тек қана қазақ болып туылу керек па? Бірақ оған орыстар да, тіпті Африка елдерінен келген адамдар да қазақша тап-таза сөйлегендіктен ойлайсың, жоқ, болады ғой. Сөйтсем бізден де керемет әдемі сөйлейтін сияқты. Менің ойымша ол жерде мойындау керек, бізде қоғамда, мысалы біз енді жаңа Айдос айтқандай өзге ұлттарға ешқандай претензия айта алмаймыз. Өйткені олардың да өздерінің дәстүрі бар, өздерінің тілдері бар.
олардың да мысалы Қазақстан бойынша біз білеміз қанша ұлттың өздерінің сол ана тілінде оқитын мектептері де бар. Мен оған ешқандай қарсылығым жоқ. Бірақ та қазақ ұлтының өзінің тілін білмегені ол енді шамалы жанға батады ол. Бірақ осы жерде айтатын мысалы Эммануэль Канттың өзі айтқаны бар. Ол айтады, өзінің ана тілін білмейтін адам, өзінің ана тілінде сөйлемейтін адам, ол толық мәдениетті адам емес дейді. Яғни сен өзің, бізде кейбір жастар бар, болмаса бір танымал тұлғалар бар, қазақ, ұлты қазақ, бірақ та қазақ тілін білмейді олар. Көбінесе орысша сөйлейді, және де солар арқылы олардың ойлары, біз орыс тілін білсек мәдениетке шамалы жақын боламыз, біз мәдениетті боламыз, біз көпті көргенбіз, ағарғанбыз деген секілді қате таным түсініктері бар. Ол өте қате. Егер мәдениеттің ең шыңы ол жаңағыда Эммануэль Кант айтқандай, өзің ана тіліңді білсең, өзің мәдениетіңді білсең, ана тілінде сөйлей алсаң, мейлі күнделікті тұрмыста қолданбай қой, мысалы сен Ресейде тұр, болмаса Америкада тұр, басқа тілдерді пайдалан, бірақ та ана тіліңді өзі 42 әріп, оның өзі жаңа латиницамен тағы да қысқарайын деп жатыр, оны білмесең енді білмеймін енді қалай болатынын. Жаңа айтып кеткендей, Зарина айтты ғой, үлкендерді құрметтеу тағы басқа деген сияқты. Ол былай қараса бізді кішкентай кезінен үйретеді. Туғаннан соны айтатын. Кез келген адам келсін, жасы үлкен болса, оны құрметтеу керек. Танымайтын адам болса, танитын адам болса да, былай қараса бізге ол кішкентай кезімізден туғаннан айтылады да, ауылдағы өскендерге өте көп айтылады. Қаладағы енді қазіргі жастар кейде ұмытады, бірақ оны уақыт өте келе түсінеді, барлығы әркімнің өзінің уақыты бар түсінетін. Бірақ бұл былай қарасаң, енді біз қазіргі кезде енді ақпараттық технология заманы, біз басқа елдердің барлығын өзінің нелерін білеміз, ерекшеліктерін білуге болады ғаламтордан. Яғни мысалы әрқайсының менталитеті бар өз халықтың, и бізге барлығы күнделікті ол естіледі, барлығы қарапайым деп соның барлығы. Хотя басқа ел ұлттарды қарасақ, оларда мысалы кішкене өзгеше ойлар болуы мүмкін. То есть жаңа айтқандай, осы үлкендерді құрметтеу біздің именно қазақтарға тән ерекше бір сол тәрбиелік мағынасы бар, ерекше бір атап өтетін нәрсені бірде айтуға болады. Ондай көп ұлттар, көбісінде бар әрине, бірақ біраз ұлттар бар. Соның қосында біздің айналамыздағы мысалы алыс орналаспаған елдерде де бар. Солардан да мысал ретінде айтуға болады. Жаңа тіл бойынша келетін болсақ, енді білу міндетті деп ойлаймын. Кішкентай кезінен мысалы былай болуы мүмкін, бізде отбасында көбісі орысша сөйлесе, баланы орыс мектебіне беруі мүмкін. Бұл өзін таңдау емес, бірақ уақыт өте келе оған үйренуге болады. То есть уже өзінің осознанный возраст келген кезде оған қосымша курс ретінде, мысалы бізде қалай ағылшыншаны барлығы оқиды көбінесе 7-8 сыныптан бастап. Қосымша курстарға барып, или университет кезінде солай жетіп меңгеріп алады. Қазақ тілінде өзін есейген жасқа кезінде оқуға болады. Ешқашан кеш емес. Конечно, чем раньше, тем лучше дейді ғой, сол сияқты. Ерте басса өзіне де жақсы болады, айналасына да жақсы болады, бірақ мен ойымша білгені міндетті деуге де болады. Бағана тағы да бір ойлап қарап отырсам, қазақилық деген ол өзінің аса керемет қонақжайлылығымен, кеңпейілділігімен де танымал болып тұрады ғой. Сондай-ақ қазақ елі қанында, ДНК-сында сіңілген нәрсе ғой ол. Толерантты болу. Мысалы сол сағындардың заманына келетін болсақ, одан мына бері қарай Шыңғыс ханның уақытына келетін болсақ, бұрында жаңа жерлерді жаулап алу барысында енді қолға түскен елге қысым ешқандай көрсетпей, өз тіліңде сөйлей бер, өз мәдениетіңді сақтай бер, өз дініңді ұстанай бер деп айтатын, сондай, яғни ешқандай бір күштеп қиындық туындырған жоқ оларға. Сондықтан толеранттылықты мен айтамын, ылғи да қазақтың қанында болар. Ол бірінші кезекте. Екінші кезекте 100 қазақ отырса, бір орыс кіріп келсе, барлығы тілін сындырып, бұрмалап, бар білгенін айтып, сол кісіге неғұрлым ыңғайлы, қолайлы болсын деп, қиналмасын, қонақ қой деп бір сый-сияпатын білдіріп, әрдайым орысша сөйлейді. Мейлі орысша болсын, немісше болса да, бұрынғы СССР кезінде оқыған немістің тілінде еске түсіре бастайды. Я болмаса бір жерде естіп оқығаны бар, онда айтып жатады. Яғни қазақ елі расымен де толерантты болып табылады. Бірақ кейде қарап отырсам, осы толеранттылығымызды біз аса көп жерде пайдаланып қойдық па, оның үлкен кемшілігі бар. Неге десек, біз өзімізді жоғалта бастадық. Қарап отырсаңыздар, тіпті қазіргі жастардың арасында екі топқа қарай жіктеліп кетті. Біреуі орыс тілді жастар, екіншісі қазақ тілді жастар. Енді қазір танымал блогерлер де осы сұрақты көтеріп отыр ғой. Осы жастарды біріктіру керек, ортақ идеологияны қалыптастыру керек. Барлығымыз бірігейік, ортақ контент жасайық дейді. Мейлі, біз оған қуанамыз. Бірақ туындайтын бір сұрақ бар. Сонда біз қай тілде сөйлейміз?
қазақ тілде сөйлейтін аз ғана топ қайтадан орыс тіліне көшіп орысша сөйлеу керек па, барлығы түсінсін деп, я болмаса олар қазақ тілін үйрене бастай ма? Бұл да сұрақ қой. Сұрақ. Және де енді білмеймін, адам есейе келе сөздің түпкі мағынасын түсіне бастайды. Әдебиетті оқысаң, Абайдың қара сөздерін оқи бастасаң, басқалай қарай бастайсың өмірге. Расымен де бұрында кереметтей түсінбеген нәрселеріңді қазір ерекше түсінесің бе? Сондай жасқа келдік пе әлде, біз білмедім. Бірақ уақыт өте келе осының барлығын жаңғыртатын да осы жастар деп ойлаймын. Сондықтан осы сұрақты да талқылауға болады. Жастардың идеологиясы бойынша мен білмедім бұл жерде қалай қарауға болатынын. Өйткені өте қиын мәселе. Бірақ та біз геополитикалық орналасқанымызға байланысты бір жерде, яғни мысалы Азияның ортасында, үлкен алып мемлекеттің ортасында, біз өзімізбен былайша айтқан кезде тәуелсіз мемлекет деп айтқанмен, біз саяси тұрғыда тәуелсіз деп айта алмаймыз біздің мемлекетті. Нақты мысалға бірден мемлекетте бүкіл тек қазақ тілінде жасауға, болмаса тағы да бір басқа батыл қадамдар жасауға бізге әлі де ондай мүмкіндіктер жетпейді. Бірақ та мен ойлаймын, мысалы біз айттық қой латиницаға көшеміз деп. Ол мәселе, бұл енді біздің осы қазақ тілімен екіге бөлінген жастарды бір мәселесін бірден шешіп салмаса да, жайлап болсын, біздің осы тілге деген көзқарасымызды, жаңағы орыс тіліне деген, былайша айтқан кезде орыс тіліндегі жастардың бәрі бірден өтіп кетеді деп айта алмаймын, мысалы кириллицадан латынға. Бірақ та жаңадан өсіп келе жатқан буындағы жастарды, мысалы менің ойымша, қазақ тілінде ұстап қалуға, мысалға қазақ тілі арқылы, осы латиница арқылы ағылшын тілін үйренуге көп мүмкіндік жасайтын сияқты менің ойымша. Мен соған сенемін, сол латиница қандай да бір көмек жасалып жатқанда. Яғни бұл мемлекет қарап отыр деген нәрсе емес, мемлекет қандай да бір өзінің қолынан келгенше көршілерді ренжітпейтіндей қадамдар жасап жатыр, және де ол қадамдар дұрыс деп ойлаймын өзім. Қазір көптеген реформалар бар. То же самое білім саласында жыл сайын көп нәрсе өзгеріп жатыр. Тек қана сол тіл мәселесінде емес, сонымен қатар жалпы білім деңгейін көтеру бойынша. Бірақ былай байқағаным, біздің қазақтарда орыс тілінде көп сөйлейтін адамдар көп болғаны именно отбасыдан басталады. То есть мұнда ата-аналар өздері шешім қабылдайды баласын орыс мектебіне беруге, орыс жаңағы садигіне беруге, орыс тіліндегі. Онда сонда басқалар енді қазақ топтарының жартысы. Былай ғой, мысалы, екі топ болса, 20-20 баладан біреуі қазақ тобы, біреуі орыс тобы. Қазақ тобын 20 қазақ, орыс тобын 18 баласы қазақ болады сыртынан. Бізде қазақтардың саны өте көп, бірақ былай бөлсек, жартысы орысша оқиды, жартысы қазақша оқитын болады көбінесе. Жаңа осы уақыт өте келе деп айттыңыз ғой, сол өте прям точка түстіңіз ғой, потому что кез келген нәрсе, хоть кітап болсын, хоть кино болсын, хоть бір жағдай болсын, адам басына өткерген болсын, қазіргі уақытымен қарайды, 2 жылдан кейін қарайды, немесе 5 жылдан кейін әркімнің өз уақыты бар, одан кейін уже басқалай қабылдайды. Даже бір айдан кейін кейбір нәрсені адам өзінің өміріне байланысты қандай өзгешеліктер болды, қандай санасы қалай өзгерді, соған байланысты мүлдем теріс бағытта қабылдауы мүмкін. Сондықтан да дұрыс бағыт болады деп ойлаймын все равно. Бірақ көп нәрсені, мысалы біз басында оқыған кітаптарымыз болса, оны уақыт өте келе қарасақ, ол уже басқа мағынада қабылдаймыз. Көптеген байқамаған жерлерін байқап қаламыз. Кинода то же самое, бір киноны көріп, басында тек бастапқы идеясын ғана түсінсек, жалпы идеясын, одан көптеген қосымша жаңағы өмірде болатын жағдайларды көруге болады, немесе тағы басқа. Тіпті кішкентай кезде көрген мультфильмдарды қазір қайтадан қарасақ, үлкен кісілерге арналған мультик сияқты өмірлік өзінің нелері бар, прям нақты жағдайлары бар, үлкен кісінің өмірінде болатын қиыншылықтары көбінесе. Қазақ тілі деп айтып отырмыз ғой, қазақ тіліне мән беру емес бұрын, осыны енгізіп қолданбас бұрын біз өзара қазақтардың өзі шешу керек сияқты бірнеше мәселелерді. Қарап отырсаң, қазақ тілі деп талқылап отырмыз ғой, ары қарай ол өзімен бірге ілесіп басқа да бір проблемаларды алып кетіп отыр ғой. Мысалы қарайтын болсақ, көп ата-аналар орысша сөйлейді дейді. Бірінші кезекте бұрынғы КСРО-ның кезінде орыс мектептерінде ғана ғой өмір сүрген. Орыс мектептер көптеп болды ғой, барлығы орысша оқыды. Кезінде орысша тіпті аяқ жағын окончаниялар деп айтады ғой, соны дұрыс айтпаса таяқ жейтін. Соның барлығы балаларын орыс мектебіне беретін, орысша жақсы сөйлесін, таяқ жемесін мен сияқты деп. Ондай адамдар көп негізінен. Біздің аталарымыз енді сол кезде өмір сүрді ғой.
балаларын орысшаға берді, орысшаға бейім болды, үйлерінде қазақша сөйлесе айтып бүйтіп қарапайым қазақ тілінде сөйлей алады. Және кейбіреулер осы балалар қазір өсіп ата-ана болды, олар өз балаларын орыс мектебіне берді. Орыс мектебінде оқыған балалар әлде қайда жетік, әлде қайда дамыған, білімдері терең болып келеді деп көбінесе осы бір бұрыннан бері қалыптасқан бір стереотипқа сеніп сол кезде бере береді балаларын. Кейбіреулер, мысалы менің мамам орыс мектебінде оқыса да, мені қазақ тілін мектебіне берді, жоқ. Менің балам қазақша оқиды. Сол кезде менің анамның таныстары барлығы, неге сен үлкен қателік жасап отырсың? Сенің балаң артта қалады. Қазір кешіріңіздер, мақтанғаным емес, бірақ мен орыс тілінде артық білмесем, кем білмеймін. Қазақ тілін жақсы білемін, ағылшын тілінде жақсы білемін. Сондықтан тағы да стереотиптерге сенуге болмайды. Екінші кезекте кейбір ата-аналар орысша ойлағандықтан мен кейін балаға қандай көмек көрсете алам, мен тек қана орысша ғана онымен сабақ оқи аламын деп орыс мектебіне береді. Ол да бір жағынан өзіне бір жақсы болатын шығар, ыңғайлы. Бірақ бұл да үлкен бір қателіктердің бірі деп ойлаймын. Яғни білмеймін, өздері де қарап отыр ғой, қазақ тіліне сұраныс жоқ. Барлық документациялардың барлығы орыс тілінде жүргізіледі. Қайтеміз оны деген сияқты көп адамдар сөйтіп ашық түрде айта береді. Ол да бір мәселе шығар. Үшінші кезекте өзіміз қазақша оқысақ та, бірінші курстан бастап анау кітапханадан шықпай барлық орыс кітаптарын алып, оларды салып қазақшаға аударып, бірталай уақытымызды құртатымыз. Былай қарап отырсақ, ол істеп отырған переводтардың барлығы дұрыс та емес қарап отырсақ, бірақ ол қазақ тілі әдебиетінде сөйтіп қалыптасып кеткен шығын, шығыс бар, ана шеткі өнім деген сияқтылардың неше түрлісі бар ғой, қарайтын болсақ, тура сөз сияқты қылып аударып қойған орысшадан, бірақ оның қисында мағынасы жоқ, түсінбейсің. Сол сияқты тіпті қалай принтерді қалай аударып қойған қазақша, ұзақ атауы, тоққа жалғанған, қағаздарды шығаратын арнайы бір құрылғы деп анда ұзақ шығарып ғой. Интернет ғаламторы болып кеткен енді, сол сияқты ғой. Негізі бізде тіл жайлы көп мәселе бар, оны шешу керек. Оның үстіне бізде бұндай жаңа айтқандай айналысатын нақты ұйым жоқ. Мысалы тіл туралы мысалы жарнамаларды тағы да басқа ұйым бар шығар мүмкін, бірақ онымен жұмыс істеп жатқан өз басым көрген жоқпын. Олардың дұрыс жасап жатқаны болмаса, тағы да бір мысалы қарапайым тауардың мысалы қарапайым судың өзінің сипаттамасында мысалы дұрыс жазылған ба, ол дұрыс жазылмаған ба деген секілді. Ол тіл туралы көп мәселе бар, ол менің ойымша жаңа айтқандай латиницаға келгеннен кейін бірте-бірте шешіледі деп ойлаймын. Және де ол үнемі басты назарда ұстап отыратын нәрсе. Жаңа Зарина айтты ғой, мектепте бізді жаңа окончанияның өзін білмесең ұратындығын мысалы қанша дұрыстап айтпасаң, типа неге айтпайсың деген сияқты. Мен осы сендер таңғалдырған жоқ па? Мен осы кішкентай кезімде таңғалдырады да, мысалы телевизор қарайсың ғой. Вот кавказецтерде орысша сөйлесе акцент бар. Грузиндерде акцент бар. А неге біз қазақтар акцентпен сөйлей алмаймыз? Бізге бірақ жоқ, білмеймін неге екенін білмеймін, бізде мектепте солай үйретті. Сенде идеальный болу керексің. Типа как орыс сияқтысың. Орыстардың өзінен бізде кейбір қазақтар орыстардың өзінен сауатты әлдеқайда мысалы. Сол жағы таңғалдырмай ма? Мысалы менде ең алғаш осы телевизор арқылы грузиндерді, кавказецтер, чешендерді көрген кезде, олардың орысша сөйлеген көрген кезде акценттері маған қызықты естілді. Сосын кейіннен білдім, ол кезде кішкентаймын ғой, олар басқа ұлт екенін. Мен ойлаймын, бізде басқа ұлтпыз ғой, бізде неге ондай акцент жоқ? Бізде бәрі грамотно сөйлейді, бәрі олай шамалы сендер қызық емес пе? Мысалы, неге акцент жоқ бізде? Кішкентай кезден солай ғой. Мысалы, мен 4 жасыма дейін туған ауылым, онда тек қазақтар ғана тұрды. Барлық сөздердің барлығы қазақша, орысша, там осы судың этикеткасында орысша сөздер болмаса, а так орысша деген білмейміз мүлде. Мектепте тек қана қазақша ғана оқыдық. Потом 4 жасымда көрші ауылға ауыстым, көштік біз. Онда сол жартысы орыстар, жартысы қазақтар болды. Мектепте, то есть көршілердің жартысы қазақтар, дүкенге барасынан да орыс сатушы тұрады. Тағы осы мектепте жартысы орыстар. Екі тіл қатар жүрді. Сондықтан да екеуінде сөйлеуге тура келді. Да, то есть чтобы быть в теме, екеуінде сөйлеу керек болды. Бірақ мен жаңа қазір қарап отырсам, мысалы мен дипломдық жұмыс жазған кезде, университет бітірген, магистратурада диссертация жазған кезде ақпараттар жинаймыз ғой әртүрлі. Ладно, сөздер әртүрлі, да, мысалы қазақша болмақ, орысша болмақ. Мысалы статистика комитетінің сайтында статговта ақпараттар, мен диссертация байланысты, ауыл шаруашылығына байланысты негізгі көрсеткіштер деген графаға кірген кезде бір 6-7 статистикалық деректер тұрады. Қазақша. Орысша көп. Орысшаға аударсаң тілін, ана жерде 10-нан артық шығады. Соны просто сандар ғой.
атын жылын өзгертуге болады, год дегенді жыл дегенге, и қазақшада жүктеуге болады ғой. Просто ақпарат жинау үшін сол орысша мәліметтерді алып оны қазақшаға аударады адамдар өздері. Бұл тоже енді кішкене дұрыс емес деп ойлаймын ол жағынан. Менде мынандай бір оқиға бар. Мен универде жүрген кезде, әскери кафедрада оқыған кезде бізде ауған соғысында болған бір кісі бар, үлкен кісі, зейнетке шыққан. Сол кісінің оқиғасы, айтқан әңгімесі тіл туралы да, қазақ тілін қалай құтқарды деген. Ол кісі Афганда жүрген, сол Афганда жүрген кезде, Ауғанстанда жүрген кезде соғыс жатыр ғой, ал жағда талиптер бар, кімдер бар, тағы да басқа террористермен былайша айтқанда. Сол соғыс кезінде олар енді Ресейдің өзі КСРО-ның құрамын жаңағы әскерінің атынан барып соғысып жатыр. Сол кезде оларға тылдан не келеді жаңағы запастар келеді, тамақ, азық-түлік, қару-жарақ деген сияқты. Соны айтады, бір күні біз олар енді тау жақта соғысып жатыр, артынан келеді, сол келе жатқан нені жаңағы заттардың барлығын енді рациямен біліп отырды олар, қай жақта келе жатыр, қанша көлемде келе жатыр, кім алып келе жатыр, қай уақытта болады деген секілді. Соны орысша енді рация орысша сөйлейді олар әскерде. Сол кезде қайдан екен белгісіз, жаңағы тәліптер олардың несін, келатқан запастарын бәрін біліп отырған, және оның көзін жойып отырған постоянно, келген сайын. Олар білмейді қалай екен. Сөйтсе олар кейіннен ойлайды, оказывается, олар бір жаңағы соғыста енді бір солдаттан болмаса тағы бір жерден бір рацияны алған, олардың радио толқыны дейді ғой, соның волнасында олар отырады, и потом олар орысша түсінеді екен, тәліптер, оказывается. Сол жаңағы әскерлердің, қазақ әскерлерінің бір-біріне айтып жатқан әңгімесінің барлығын естиді екен дағы орыс тіліндегі. Сосын олар сразу қайда екенін бәрін анықтап, соның көзін жойып отырған. И сосын біздің де енді соғыста кез келген амал, қулық барлығы тиімді болса, пайдалануға болады. Олар сосын сол күннен бастап айтады, жаңағы мен командир айтады, қазақша айтып отырық дейді, қайдан айтқанын, қазақша сөйлейміз дейді, қан, нан дегендердің бәрін. Аяқта отырған орыстардың өзі қазақша сөйлейтін болды, сөйтіп. Сосын олар білмейді қай жақта екенін, өйткені қазақша білмейді тәліптер, афганецтер. Сол айтады әлі күнге жетеді. Сол қазақ тілін білгендіктен, сол қазақ тілін соғыста қолданғандықтан біз тірі қалдық, яғни запастар уақытылы ел болды, біз уақытын өзгертіп жаңағы, бірақ сол волнада қалдық, сөйлесіп отырдық, олар тыңдап отыр, білеміз дейді, бірақ қазақша білмейді, біз смело айта береміз дейді. Жақсы мысал. Жалпы қарап отырсақ, қазақ тілді қазақтарға деп айтайықшы, қойылатын талап көп сияқты, иә? Сен өз туған тіліңді білу керексің, орыс тілді жетік білу керексің, ағылшын тілді білу керексің, өйткені сен бәсекеге қабілетті маман болу керексің деген сияқты. Орысша сұрақ қойдым, орысша жауап бер, ағылшынша сұрақ қойдым, ағылшынша жауап бер деген сияқты. Заңдық тұрғыда да солай істемекші болды ғой. Білмеймін, қазақ тілі. Негізі тіл, осы қазақилық бойынша тіл деген енді көп мәселе бар. Ондай айта берсе көп. Негізі тілді жоғалтпау керек, өйткені ең басты тіл деп ойлаймын мен. Өйткені мысалға мен бір рет осы бұрын мектеп кезінде оқыдым мен. Ұлан деген газет болатын, білесіңдер ме білмейсіңдер ме, республикалық. Қазір бар жоғын білмеймін. Мен соған үнемі жазылатыным, сонда жазылған. Мен бір оқиға көрдім. Жапония білеміз, кішкене шағын ғана арал, өздері адамдары зорға сыйып жатыр. Сол аралда әлі күнге дейін өзінің баяғы өздерінің дәстүрлі шаруашылығы күріш өсірумен айналысады екен. Әлі күнге дейін. Неге деген сұрақ келеді ғой, өйткені олар экономистер есептеп қараса, оларға Қытайдан алдырып сатып алған әлдеқайда тиімді екен, өйткені олардың өздері жері тар. Сол жер тар болғанның өзінде солар әлі күнге күріш егіп, сол жердің өнімін алып, енді экономикалық тұрғында алғанда оларға мүлдем тиімсіз ол. Сатып алған әлдеқайда тиімді. Неге деп зерттеп қараған екен, сөйтсе Жапония ғалымдары айтқан, бізде дейді осы жапон тілінің қалыптасуы, мысалы кез келген ұлттың тілінің қалыптасуы сол ұлттың жаңағы айналысқан дүниесіне, ісіне, жаңағы кәсібіне байланысты, солар қалыптасады. Мысалы бізде қарасаң, қазақ тілде бүкіл мақалдар жануарларға байланысты, яғни біз көшпелі халық болғаннан кейін жануарларға, ауа райға, неге деген секілді тағы да басқа. Теңеулердің бәрі жануарларға байланысты. Оказывается, осы жапондардың сөздерінің, мысалы жалпы сөздік қорының 80-70%, даже 70% деп айтайыншы енді, 70% сол именно сол күріш егу шаруашылығына қатысты екен. Яғни құралдары бар, жаңағы айналысатын жаңағы егін егетін маусым бар, бір суарудың бір түрлері ма, мысалы білмеймін ол жағын. Соған байланысты екен. Және де жапон ұлты соншалықты дана, олар сол өзінің тілін, сөздік қорын сақтап қалу үшін сол кәсіппен экономикалық тұрғыдан тиімсіз болса да әлі күнге дейін сонымен әлі күнге айналысып отыр белгілі бір деңгейде. Ол менің ойымша енді нағыз дәреже бұл біз үшін. Көретін, солардың қабылдайтын бір тәжірибе деп айтайыншы. Мысалы бізде жаңа айтқандай, біз ата-бабамыз қанша жылдар бойы мал шаруашылығымен айналысты. Және менің ойымша осы бір қазақтағы кейбір сөздерді, мақалдарды, біздің тілдік жаңағы көркемділік сақтап қалу үшін менің ойымша осы бұрын біз дәстүрлі айналысқан нәрселерді әлі күнге қолдап,
олармен айналысып, оларды қанша жерден жаңағыдай экономикалық тұрғыдан тиімсіз болса да, мысалы Қытайда сатып алған тиімді болса да, ондай нәрсені қалдырмау керек деп ойлаймын. Қазақ өйткені тіл ол ұлттың өзінің бір нақышы ғой, онсыз ұлт болмайды мүлдем. Как раз бізде ауыл шаруашылығында мүмкіндіктер өте жоғары. Иә, Егіншілік болсын, мал шаруашылығы болсын, бұл экономика жағынан тиімді салалардың бірі. Әрине инвестиция салса ол өтімділігі өте ұзақ уақыт алатын, бірақ жалпы халықты жұмыспен қамтамасыз ету немесе жалпы экономиканың драйвері, алға тартатын драйвері болатын салалардың бірі ғой негізі. оның үстіне бізде конституцияда жазған екен ғой, Қазақстан аграрлы индустриалды ел деп. Бірақ та қазір индустрия алға шығып кеткен сияқты, өйткені аграрлық салаға көп ақша бөліп жатыр деп айта алмаймын енді. Енді бөлетін шығар, бірақ та ол дұрыс жұмсалып жатыр ма, ол жағы да бөлек ұзақ әңгіме деп ойлаймын. Жалпы ішкі өнім тек 4,5% ғана қазір ауыл шаруашылығы саласында. Иә. Иә. Біздің айтып отырмын, болмысымыз, қазақтың болмысының барлығы ол істеп жатқан ісінде, мысалы қазақилық істеп жатқан ісіңде, сөйлеп жатқан сөзіңде қазақилық, сен жүріп тұрғаныңда, қай жерде жүргенде барлығы қазақилық, оны сен дәстүріңде, жаңа Зарин айтқандай, қонақжайлықтың өзінде көп әңгіме айтуға болады. Мысалға әлі күнге мысалға кезінде бізде ашаршылық заманында, одан кейін соғыста мысалға қанша Кавказ тауларына мысалға бізге осында Қазақстан қанша Кавказ азаматтарын аударды, көшіріп жіберді осы жаққа. Біз қазақтар айтады сол кезде мысалға қанша отбасыны аман алып қалды, өздерінің өз үйінде жейтін бірақнан соны солармен бөлісіп жеді. И мен интернетте көбінесе байқаймын, сол Кавказда грузиндер, чечендер әлі күнге интернетке кірген кезде мысалы қазақтар туралы бір видео шықса, астына қолдап жазады, типа мен комментарий оқып сол айтады, менің атам айтатын бұрын бізде қазақтар аман алып қалды, біз ұлт ретінде аман алып қалған қазақтар, сол үшін рахмет деген секілді. Мен сондай жаңағы кей кезде жаңағы ұлт ретінде өзіңнің ұлтыңнан бір мақтаныш сезім керек болды, мысалы мақтан келді, сол кезде сондай комментарийді қараймын арасында. Кей кезде болмаса жаңағы бір бізде хит болып жатқан кейбір әншілердің музыкалары, мысалы Рай мен Артур деген сияқты кезінде хит болған музыкалар бар. Солардың музыкаларын кейде астын ашып қарасаң, сол кезде тұрады астында орысша жазады, астында қазақ бауырлар қалайсыңдар, мен Кавказдамын, осындай сендер всегда таланттысыңдар, мысалы музыка сендердікі, бүкіл әлем музыка сендердікі деген өзбектер жазады, орыстар, қырғыздар барлығы жазады. Сол кезде мақтанасың, өзің жасап жатқан жоқсың, бірақ біреу жасап жатқан кезде ол сенің ұлтың, ол сенің былайша айтқан кезде қандасың, жасап жатқан дүниесі. Сол кезде мақтанасың. Сондай егер де лайфхак, сол кімде-кім өзім жаңағы мақтанғысы келсе, жоғары сезім келсе, сондай көп просмотр бар музыкалардың астында комментарий оқыса болады. Соңғы уақытта мен интернетте осындай керемет өлең шумағын тапқан болатынмын. Қазақтың дем берері ғажап дала, енді оған керегі азат сана, көзінің қарашығы тілмен діні, қазақтың жанашыры қазақ қана дейді. Керемет қой, иә? Абай да айтқан ғой, біріңді қазақ, бірің дос, көрмесең істің бәрі бос деп. Қарап отырсақ, қазақилық дейміз ғой, қазақилықтың ішінде енді соны сипаттап беретін бізге тарихқа да көз жүгірсек болады ғой. Қарап отырсақ, бағанағы сен айттың ғой, шешен елдерін, Кавказ елдерін, грузин елдерін ашаршылық кезінде барлығы Қазақстанға айдап келген кезде барлығына көмек көрсетіп қолдау. Сол кезде ортақ тіл жоқ. Әркім өз тілін ғана біледі. Дегенмен де адамгершілік қасиетінің арқасында тілсіз-ақ адамдар бір-біріне көмектесе алды. Кезінде мысалы бір осындай бір киноның үзіндісін көрген болатынмын. Сібірден көптеген адамдар айдалып келді Қазақстанға, сол жақта мақта теріп, бір ауыр жұмыстарды істеп отырды, айдалды. Олардың өзін андай ине сияқты неше түрлі қақпалармен қоршап қойды, ешқайда шығып қашып кетпесін, сол жерде жұмыс істесін деп. Оның алдарына күзетшілерді қойып қойған. Сонда ауылда малын жайып жүрген қарапайым қазақтар соны қарап бақылап отырды да, енді тіл жоқ, ортақ сөйлей алмайды, мында күзетшілер тұр деген сияқты соларға қарап отырды да, әппақ кәдімгі біздің құртты алып лақтырып отырды соларға. Сол кезде күзетшілердің барлығы бұлар арнайы бізді қолдап көрсетіп отыр деп, соларды келген айдаушыларға тас лақтырып жатыр. Өздеріне де сол керек екен. Лақтырыңдар, көптеп лақтырыңдар деп айтып айғайлап жатыр орысша. Қазақтар жан ашып құрт лақтырып жатыр. Ана адамдар бірі түсініп, бірі түсінбесе де, кейбіреулер өкпелеп, жылап сол кезде аналарға не жоқ деген сияқты. Біз оларға не істедік, не көрсеттік, біздің қандай жазығымыз бар деп жыласа, екінші бір әйел сол түртіп, қой, үндеме, сол құрт деген нәрсе бұл. Молочный продукт, просто возьми и ешь деп. Сөйтіп түсіндірген еді. Адамдар бір ғана көзқарасымен бір-біріне қолдау демеу көрсетіп, үнсіз-ақ сол кезде
сондай демеушілік көрсеткені әлі күнге дейін таң қалдырады. Соның барлығы енді бізге тарих, бізге үлгі, соның барлығын өзімізде бойымызға сіңіріп, қалыптасып, ондай жағдайға енді бұдан былай жетпей ақ қой, қажет емес, дегенмен де сыйластығымыз, достығымыз арта берсін басқалармен, айтқым келгені. Менің ойымша тағы бір нәрсе, мысалға айтты ғой, жаңағы қазақтың құрт дейміз, жаңағы ой дейміз. Мысалы, ой дейміз, жаңа Айдос айтты, қазақта мысалы өзіне тән ойы бар деп. Мен соны зерттедім, өйткені осы салада жұмыс істеп жатқаннан кейін былай жалпы біз айтамыз ғой, жер бетінде мысалы 200 мемлекет бар, жобамен 195 па сондай. Оның ішінде 6000 тіл бар жер бетінде. Мысалы, сол жобада ұлт бар мысалы жер бетінде. Или одан да көп. 8000 ұлт бар екен жер бетінде, білдім, өйткені кейбір ұлттарға 2 тіл ортақ. 8000 ұлт бар екен, сол 8000 ұлттың тек 600-інде ғана өзіне тән ой өрнектері бар. Тек 600-інде ғана, мысалы 8000 деген есептесең ар жағында қанша, бір 10% да болмайтын шығар, 9-8% болады. Соның ішінде қазақтар бар. Мысалы біздің қазақтың өзімізге тән өзіміздің ой өрнектеріміз бар. Мен соған мақтанамын, өйткені ондай жаңағы орыстардың өзінде бар мысалы ондай нәрсе. Белорустерде болуы мүмкін, бірақ олар екі ағайынды мемлекет болған екен, сол мүмкін. Бірақ осы қазақтардың және де оның әрқайсысына қарай берсең, ой өрнектеріне бір адам демалдыратындай және өзінің табиғатқа әлдеқайда жақын ой өрнектер, жаңағы жай шимай емес. Сол жағынан мені қуантады. Одан кейін қазақтың мысалға осы біз айтамыз тамағы, жаңағы киімі, мысалға қанның тазалығы, жалпы осы әлемді қазір бүкіл әлемнің ғылым деп зерттеп жүрген нәрсесінің бәрі ол қазақтың дүниетанымы, оның барлығы айтып былай қарасаң. Өйткені ол ғылым деп ол қазір жаңағы ғылыми тұрғыдан дәлелдеп жатқан нәрсесін қазақтар баяғыда дәлелдеп кеткен. Көбісі айтады ғой, жаңа біз қазақтың неге қан таза деп. Жеті атадан қыз алмайды бізде қазақтар. Оның үстіне бір дәрігердің бір алдында бір мақаласын оқыдым. Онда айтады бір, ол Ресейге барып оқып жатқан. Сосын Ресейде оқып жатқан кезде қазақ қой енді студент. Бұрын болған оқиға ол. Сосын жаңағы профессор айтып жатады, осындай енді медик маман болған екен, адам организм туралы айтып жатады да, сосын барып жаңағы сөз арасында қазақтарды кемсітіп қалады. Сендер даладан келгенсіңдер, қойшысыңдар, сендер дым білмейсіңдер, оқыңдар осыны деген сияқты. Сол кезде жаңағы қазақ намыстан кетеді, сөйтіп айтады. Жаңағы орысшасы енді бір шамалы барлығы қазақ екен, сосын айтады. Сіздерде мысалы қазір ғылымда бізде қазақта ұйқы безі деген организм бар дейді. Егер сол дұрыс болмаса, адамның ұйқысы дұрыс болмайды. Қазақтар соны бұрын білген. Сол үшін ұйқы безі дейді. Ал оны ғылымда басқаша атайды. Оны ғылымда жаңағы тасбақаның бір түрімен атады, кажется, өйткені ол сырты тасбақаға ұқсайды екен, жаңағы организм типа тас сияқты. Сіздерде солай айтады. Оны сіздер әшейін көрдіңіздер, сыртына қарап айта салыңыздар. Ал біз оның қандай қызмет атқаратын және қандай функция орындайтын, соған байланысты біз ұйқы безі деп айтадық дейді. Одан кейін қазақтар бауыр деген нәрсе бар. Қазақтар мысалы айтады ғой, ең жақын адам мысалға бірге туған адам бауырын дейді. Бауырдан айырылған қиын деп мысалға. Мысалы ғылымда бауырды ауыстыруға болмайды. Өйткені ол теңдесі, оның орнын алмастыратын еш нәрсе жоқ. Мысалы бүйректі ауыстыруға болады, қазір жүректі ауыстыруға болады, даже мысалға былай қарасаң өкпені ауыстыруға болады. А вот бауырды ауыстыру қиын ол. Міне қазақтар сондай енді дүние ғылымға соншалықты мен әшейін бір ғана нәрсе айтып отырмын, ол қанша дүниетаным бар ғой мысалға. Сондай халық, ұлы халық мысалы сонша дәстүрді сақтағанның арқасында соншалықты тәжірибеге бай, соншалықты дана халық, ғылымға былайша айтқан кезде жаңағыдай айтқан дүниетанымға барлығына бай халық. Осыны біз қазіргі кезде оншалықты бағаламай жатқан секілдіміз. Мысалы діннің өзінде де сондай. Біз дінді алып келдік Қазақстанға бұрын. Ол келді бізге адаптация жасады шамалы. Біз өзіміздің бар, өзімізге қасиетті, өзімізге кейбір салт дәстүрлерімізді алып қалдық. Мысалы наурыз деген секілді. Мысалы беташар дейміз. Ал қазіргі кезде көп адамдар сол дінді қайтадан жоқ, сендерге дұрыс емес деп қайтадан бізге арабтардан алып келмекші. Мен ойымша ол өте дұрыс емес нәрсе ол. Өйткені ол кезде олар бізге дінді емес, арабтардың ұлт ретінде алып келмекші. Типа арабтар сияқты сақал болу керек, арабтар сияқты киіну керек, арабтар сияқты жаңағы хиджаб кию керек деген секілді. Біздің ұлттық қандай да бір айырмашылығымыз бар ғой. Біздің ұстап жатқан дініміз, ол біздің дініміз, біздің ата бабамыз ұстады. Ол енді былайша айтқан кезде кез келген нәрсе ол адаптацияға түседі. Қай жерге бармасын, мысалға жергілікті жерге, ұлтқа байланысты. Ол дін бізге бұрын қанша ғасырлар бұрын келді, адаптацияға түсті. Енді оны түртудің қажеті жоқ. Ол енді іріктелді, сортталды, бізге қанымызға сіңді. Мен ойымша сол жерде бір үлкен қателіктер бар. Қазіргі кезде көп адамдардың жаңағы дінге претензия айтады ғой, арабтан алып келу керек, таза дін, солардікі деген секілді. Мен соны қолдамаймын мүлдем. Жалпы талқыға түсетін мәселелер өте көп қой, расымен де қарап отырсақ. Қазақта айтып жатады ғой, ой сорлы халықпыз деп.
қарап отырсаң, сол жайдан жай айтылған нәрсе емес. Расымен де тарихи тұрғыда қарайтын болсақ, біз 70 жыл орыстандыру саясаты жүргізілді, отаршылдық саясаты жүргізілді. Қазір полная арабизация сознания деп жатыр ғой қазақтардың. Расымен де соның барлығын түсіну керекпіз, мойындау керекпіз. Расымен де өйткені қоғамның өзі екіге бөлініп жатыр. Біреуі дін жолына түсіп құдайға құлшылық жасаймын деп бір жағынан дұрыс жолмен кетсе, бір жағы бұрмаланып жатады. Олар өзара қырқысып жатады. Басқа біреулері тарихи тұрғыда қазбалап айтып, мысалы сол тенгрианствоны айтса, олар бір-бірімен қырқыса түседі. Ол күнге табынушылық, отқа табынушылық деп оның яғни мән-мағынасын, тарихын зерттемей жатып, одан ат-тон ала қашып, бір сайтанмен келіскен сайтанның нәрсесін айтып жатқандай көрінеді. Яғни бұл тағы да неге келіп тіреледі? Қазақтардың бұрынғы өткен тарихын білмеу. Осының барлығынан бұрмалау да, адасып кету де осының барлығынан шығады. Яғни бұрынғысын, тарихын, кешегісін білмеген кез келген ел мемлекет болашағы бұлыңғыр болады, бұрыс болады, түсініксіз болады. Яғни ондай адамдарды, ондай елді алып өз қалағанша алып кетіп басқаруға тіптен оңай болады. Яғни осыған жол бермес үшін қазір қазақтардың барлығы дұрыстап қолға алып, нақты ұлттың санасымен жұмыс істейтін үлкен жұмыстарды атқару қажет. Тек қана жастардың емес, жалпы ұлт, халық ретінде ортақ идея, ортақ мақсат, ортақ идеология туындайтындай, осы тіл мәселесін шешетіндей, және де салт дәстүр. Мысалы қарап отырсақ, қазір көптеген жастармен сөйлесеміз ғой, енді көбінесе орыс тілді болса да, дегенмен де олар олар қазақилықты бір қазақпайшылық деп түсінеді. Ол яғни сондай бір надан, бір дөрекі, артта қалған, бір мәнді, сәнсіз сияқты сондай бір қызық деңгейде түсінеді екен. Бір қарап отырсам, және де біздің салт дәстүрлеріміздің барлығын нақты оқып зерттемей жатып қорытынды жасап қояды. Бұл қажет емес, бұл ескіріп кеткен, мән мағынасы жоқ деп. Ал былай қарап отырсақ, тіпті тұсау кесу салты бізде әлдеқайда бұрын пайда болған ғой қазақтарда. Тұсау кесу салтын мен өзім мән мағынасын оқыған кезде өте қатты таңғалған болатынмын. Яғни бұл сол заманда өмір сүрген қазақтардың діни наным сенімі болған ғой. Яғни онда кез келген адам өмірге бірнеше рет қайтып келеді. Яғни осылай өмірге келіп кетіп жүреді деген сияқты. Сансара секілді. Иә, реинкарнация қазіргі тілмен айтқан кезде соған өте берік сенген болатын, және де адамның жан дүниесі, жалпы біздің өміріміз 3 қабаттан тұрады. Орта, үлкен және кіші қабатта. Адам дүниеге келеді, оның денесін жерге көмеді ғой, қоштасады осы өмірмен. Ол қоштасқаннан кейін, ол сол өмірден қайтып келмес үшін, ол сол қайтыс болған адам қайтып келмес үшін қайтадан аяғына кісен салып қойған болатын. Жер астына жіберген кезде, көмген кезде. Және де оның жан дүниесі қайтадан кішкентай сәби болып туған кезде, оның бұрынғы өмірмен нақты деңгейде қош айтысу үшін осы аяғына жіп кигізіп, соны кескен. Яғни сондай мағына, сондай діни, философиялық көзқарас болғандықтан тұсауын кескен. Былай қарап отырсақ, тұсауын біз ғана кесеміз ғой, басқалар кеспейді, олар жүре береді, олар шауып жүгіре береді. Шел аяқты тіпті болып жатады бізден қарағанда. Яғни біздікілер андай бір шет жағасын біледі де, бірақ түпкі мағынасын білмей әйтеуір өмір сүре береді. Оны айтады біреудің ала жібін аттамау деген сияқты. Иә, әрине. Мен тарихты жалпы қазақ тарихын қозғағанды келсем, мысалы барлығын емес, бірақ қазір көбісі айтады жаңағы. Көп тарихшылардың бір түсінбейтін жері жаңағы Шыңғысхан қазақ екен, анау қазақ екен, мынау қазақ екен деп болмайтын бір әңгімелер айтып жүреді. Ол бізге одан түк пайда жоқ. Мен айтайын, өзім ойым жеке мысалға. Шыңғысхан қазақ деп айтсаң, орысша мысалы білмейтін бір орыс жаңа сен айтқандай сендер кемсеңдер кей кезде бір орыс емес, жалпы кез келген кейбір ұлттар білмейтін ұлттар. Сендер малшысыңдар, бұрын қой баққансыңдар деген секілді. Сол ұлтқа барып Шыңғысхан қазақ десең, олар сенен салады мысалы. Өйткені олардың жаңағы оларға бәрібір уже қазір кім қайықта не болып жатыр, оның барлығы ешқандай қажеті жоқ. Менің ойымша тарихты қазақ толық зерттеу керек. Жаңағы сен айтқандай бірінші жаңағы тұрмыстық жағынан, мысалы қазіргі кезде көп мысалға дәстүрлерді білмей жатады. Сол дәстүр жағынан, одан кейін жаңа мен айтқандай медицина жағынан, дүниетаным жағынан зерттеп, мысалы қазақтың сондай бұрыннан ғылымға хабар болған, яғни ғылыми жағынан дәлелдеп қазақтың дәстүрлі танымдарын сол жағынан зерттесе мен қарсы емеспін ешқашан. Ол жағын қолдаймын. Яғни менің ойымша қазір ғылыммен ала қарай жылжымаса, дамымаса, яғни ғылымға кез келген нәрсені, мысалы кез келген нәрсені қазір даму үшін кез келген нәрсені ғылыммен байланыстырып барып дамымаса, ертең оның ешқандай болашағы жоқ. Мысалы тарихта сол дамыту керек, яғни болашақта бізге пайдасы тиетіндей. Шыңғысхан қазақ болды не болмады не, оған бізге түк пайдасы жоқ қазір менің ойымша. Сол себепті шамалы зерттеген кезде мысалы қазір көп тарихшылар бар ғой бізде.
тақырып таппай жүрген тарихтан зерттейтін соларға айтарым сондай. негізінен бар ғой, менің айтатынымда екі аргументім бар. Қазақтарға Шыңғысхан қазақ болды деп ең алғаш қазақтар емес, украиндықтар айтқан болатын. Біріншіден, екіншіден, иә, қазір көптеген тарихшылар өз істерінің мамандары жоқ, қайдағы қазақ, ол қазақ болмаған деп айтуы да мүмкін, неше түрлі ғылыми тұрғыдағы аргументтерін келтіріп, бірақ ол менің ойымша қазақ емес, жарайды, қазақ демей ақ қояйық, бірақ ежелгі түрік тайпасынан шыққан адам болғанына мен өзім сенемін. Жалпы ол жарайды, келесі бір тақырып болсын. Жалпы қарап отыратын болсақ, Шыңғысхан еще маған жиен болып келеді ол. Қоңырат тайпасының деп айтсақ. Мамасы Қоңырат. Иә. Оны қойшы, мүмкін Соның өзі не тұр, соның өзі тұр. Соның ойын тағы жылжи берейік деп отырмын. оны талқылай берсе көп қой. Бірақ айтатыным, қазақтың көкірегін оятатындай, өзінің бойына рух қондыртатындай, болашаққа деген нақты сенімі болатындай, және жалпы бір сүмірейіп отырмайтындай болу үшін біз әрине оның түп тамырына зерттеу жүргізіп, оны айтып түсіндіруіміз қажет бірінші кезекте, онсыз болмайды. Соның арқасында тілге дегенде қызығушылық артатын шығар. Және де қазақша енді үйреніп келе жатқан адамдарға мейлі қалай күлкілі болса да, оларға енді қайта бір кемшіліктерін айта беріп, мысын баспастамау керек. Ол да өте маңызды болып табылады. Жалпы осы қазақи тұрғыда қарайтын болсақ, осы салт дәстүрлерді расымен де оларға бір жаңа бір подкаст дайындау керек сияқты, иә, түсіндіріп айтатындай. Өте ауқымды тақырып негізімен. Жалпы сен не айтасың соңында? Негізі көптеген жақсы ойлар айтылды. Оның барлығын жүйелеп, әркім өзіне қажет нәрсесін алып, пайдалы болады деп ойлаймын. Иә, расымен де. Бұл қазақилықтың талқылауындағы бірінші бөлім болатын сияқты, иә? Екінші бөлімі біздің санамыз өзгерген кезде болады. Ол примерно 2 күннен кейін. Жалпы подкасттың соңына келдік деп ойлаймын. Өте ауқымды, дегенмен де назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше. Сау болыңыздар.